Одан жылдар, ғасырлар даналығын бойына сіңірген ақсақал өзінің ең керемет туындысын қобызды қолына алды. Аспапты тартқан кезде күн күркіреп, найзағай жарқылдап, шың жартастарды одан сайын сілкіндіріп, аспанды одан бетер толқытты. Тұра тұрыңызшы, сіз бізге қазір жақсы адам туралы айтып отырсыз ба? Сіздің әңгімеңізге қарағанда жақсы адамға ұқсамайды ғой. Келісемін, дәл солай. Тіпті есімі жылы жүректе емес, Қорқыт ата. Қорқынышты естілетін сияқты. Иә, мүмкін. Бір қарағанда тағдырын өзгерткісі келген адам туралы аңыз. Ондай аса мейірімді боп естілмейтін шығар. Бірақ бұл әр адамның қалауы емес пе? Айтпақшы, бұны менен емес, оның өзінен сұрасаңдар болады ғой. Келіп қалдың ба? Кел, төрлет. Балалар, амандасыңдар. Бұл Қорқыт ата. Қорқыт ата? Бұл Қорқыт ата ма? Иә, мен ғой бақшақ. Шақырғандарыңа рахмет. Күтпеген жерден жаңбыр құйып кетті ғой. Жаңбыр себелеп тұрып жауды ғой. Тағы да рахмет шақырғаныңа, досым. Бірақ желмаямды қайтсем екен. Сыртта тұр, ал жаңбырдың қоятын түрі жоқ. Досым, менің есігім бәріне әрдайым ашық екенін білесің ғой. Кірсін әрине, жылынсын, орын бәріне жетеді. Ого, мынау қанат ба? Сәлем, мен Аққу. Танысқаныма қуаныштымын. Қанатын әп-әдемі екен. Мен жылан, тіл табыса аламыз деп үміттенемін. Менің атым бүлдіріп, аусти. Бірақ барлық бауырсақты жеп қойма. Отырыңдар, сендерді жылытайын. Тү, сырттан қарағанда бір түрлі екен. Абайласаңшы. Рахмет, жылан. Ой, менің ақ қауырсындарым. Кешіріңдерші. Ол негізі әдептеді. Тек кейде соны ұмытып кетеді. Ол менің ең жақын досым. Онымен не көрмедік десеңші. Дүниенің төрт бұрышын бірге араладық. Ол менің қобызымның алғашқы үнін естіді. Мен ойлап тапқан қобыздың ғажайып үні үшін аспан мен жер асты құдайлары тәңір мен ерліктің маған берген сыйын да көрді. Бұл аспаптың біреуді баурап алатындай сиқыры барына сене алмаймын. О, досым, балаларға тартып бересің бе? Өтінем. Болады деп ойлайым. Бірақ тым қатты кетпес үшін бір қарапайым туынды тартып берейін. Әйтпесе біреуді ұйқысынан тұрғызып алармыз. Солай. Ал бұдан да мықты тарта аласың ба? Я, қанеки, бұдан да күшті қып. Мені толқытып жіберді ғой. Кеудемде ыстық боп тұр. Бұдан да күшті етіп тартып бересіз бе? Бұл жақсы ой емес ау. Тартып беріңізші, өтінеміз. Халық сұрап тұр, кеттік онда. Тоқтаңдаршы. Бұл шынымен жақсы ой емес шығар. Уайымдама. Қобыз тартып отырып, шектен шығып кетпедім бе деп алаңдаймын. Не десе де, аспаптың сиқыры бар. Біреу-міреу оянып кетуі мүмкін.